Айболат мырза, енді жаңа Орал қаласының Батыс Қазақстан облысының әкімдігі айттырып жатыр ғой. Облыс әкімдігі айтқан тағы бір мәселе, осы сіздер үнемі желіде өзіңіз жазып жүрдіңіз. Уәде, уәде Құдай сөз дейміз ғой. Батыс Қазақстан облысының әкімдігі үй береміз деген еді. Одан кейін аңшыңсыз тып-тыныш болып кетті арты. Қазір бұл мәселе не болып жатыр және ана сен қатты қобалжып отыр, жанар жасқа толып отыр, оны түсінеміз. Тағы қандай қажеттілік бар? Не керек біздің балапанға? Жалпы әкімнің көмекшісі үш күн бұрын хабарласты. Кеше де хабарласты. WhatsApp-қа видеосын жіберді. Міне үй жаңа бітті. Жаңа тапсырылып жатыр. Аман жолды күтіп отыр. Енді Астанадан келгенде кілтті береміз деп видеосында уәдесінде берді. Ал оған дейін кәсіпкерлер жинап берген жаңағы екі бөлмелі үй бар емес пе? Айс Мұратова дейтін алматылық кәсіпкер екі бөлмелі үйде ішінде жиһазымен төсек көрпесімен бәрін. Ол Орал қаласында. Орал қаласында. Сіздер қазір сол пәтерде тұрып жатырсыздар. Аманжолға қажетті жағдайдың барлығы жасалған ғой. Өздеріңіз айтып өттіңіздер ғой, мына Батыс Қазақстан облысы әкімдігінің өкілдері хабарласты біздерге. Берілетін үйдің бейне жазбасын көрсеттіреді. Мінекей біз көрсетіп отырмыз. Арнайы суреттері, бейне жазбалары. Мынау жаңа үй облыстағы, иә? Қай шағын ауданда бұл? Шағын аудан. Ал? Шағын шағын аудан. Қаланың шет жағы. Иә, иә. Шет жағына арнайы беріліп отыр. Неше бөлме бұл жерде? Үш бөлме. Үш бөлмелі үй. Жаңа үй мінекей енді таза жөндеумен беріліп жатыр екен. Арнайы көшіп кеп тұра қалатындай мүмкіндік бар екен. Енді дәл осы үй туралы және қашан беріледі деген сауал бәрібір де көрерменнің көкейінде тұр. Өйткені сіздің әрбір постыңыз шыққан сайын неге уәде орындалмады деп ішімізде бір көкейімізде өксіп тұратын еді. Анығын білейік, осы жағдайға байланысты қазір Батыс Қазақстан облысы әкімінің баспасөз хатшысы Нұрхат Мұтиғоллаұлымен байланысқа шығайық. Мінекей Нұрхат байланыста. Қайырлы кеш. Кеш жарық. Енді Нұрхат, өзіңіз айтып өтсеңіз, үш бөлмелі үй дедік, қанша шаршы метр мемлекеттік жаңағы бұл баспана ма және қашан беріледі, құжаттың барлығы дайын ба? Жалпы мәселе Аманжол баламыздың жағдайы облыс әкімінің өзінің тікелей бақылауында. Ғали Нәжімеденұлының үй бұйырса Астанадан Оралға келгеннен кейін Аманжол баламыз бен Әсел Серікқызына бірге табысталатын болады. Енді үй деген жаңа айтып жатсыздар ғой, Зашаған кенті. Қаланың шет жағында емес, енді өзім Зашаған кентінде тұрамын дәл қазір. Алыс емес, Арман шағын ауданы Мұрат Мөңкеұлының көшесінің бойында орналасқан жаңа үй жақында тек тапсырылып жатыр тұрғындарға. Айтыңызшы, енді жаңа Аманжолға мысалы көп 16 орталығына бару керек, бассейнге жүзуге бару керек, иә? Сабаққа дайындалу керек. Оның барлығын жағдай жасалған ба? Сол маңайда, сол ауданда, енді жаңа аудан шығар, мектеп, жаңа орталықтар бар ма? Спорт кешендері? Өте орынды сұрақ. Үйді таңдаған уақытта арнайы баламызға оңалту оңай болсын деп осы Зашаған кентінде облыстық балалар ауруханасы орналасқан қасында, айналасында жаңа салынған мектептер де балабақша барлығы қарастырылып сол ауданнан таңдалынды. Енді Әсел Серікқызы өзі таңдаған сол үшінші қабаттан болсын, осы пәтер болсын деп таңдалған үйі бұйырса келгесін табыстайтын боламыз. Жақсы, енді қазір Аманжолға оңалту орталығына бару ауадай қажет. Дәрігерлердің өзі жүзу керек, мына бұлшықеттерін қатайту үшін, денесінде қимыл қозғалыс болу үшін дейді. Министрліктің өкілі айтып отыр, ондай оңалту орталығы тегін жоқ қалада. Ақылы түрде болады деп. Қазір бұл шаруайын қарастырылып жатыр дедіңіздер ғой. Барған бойда сол оңарту орталығына бірден бағыт алатындай мүмкіндік бар ма? Әрине, ең бірінші жаңа айтқандай қасымызда балалар ауруханасы бар. Барлық дәрігерлер бақылауында, сол Аманжол баламыз солында ауруханада жатқан еді. Дәл дәрігерлер бақылауында тікелей болады. Дәрігерлер қалай айтады, қандай ем қажет десе, сол ем әрине берілетін болады. Яғни тікелей назарында дедіңіз ғой облыс әкімінің, иә? Әрине. Тағы қандай жеңілдіктер жасалады, қандай жағдайлар қарастырылған? Мысалы мен өзім бүгін пәтерге барып танысқан, ішінде мысалы өзінің баланың жататын орны, жиһаздары құрастырылып жатыр. Одан бөлек енді жан жақты назардан тыс қалмайды баламыз, міндетті түрде қандай көмек қажет болады, әрқашан байланыстамыз. Жақсы, енді аурухана бөлек әңгіме, жаңа баспасөз хатшысына айтып отырып қой, бір емес бірнеше мәрте дәрігерлер айтты, бару керек деді. Барған бойда оңалту орталығына жолданады деп ойлаймыз, иә? Аурухана бөлек, оңалту орталығы екеуі екі нәрсе енді.